Айовадағы праймерис, ақыш президентінің сайлауы. Ракета немесе спутник. Жермен тікелей байланыс. МКС астронавты балалар сауалдарына жауап берді. Америкалық Айова штатында республикалық және демократиялық партиялардан президенттікке үміткерлерді іріктеудің алғашқы этабы өтті. Бұл жолғы нәтижелер саяси партиялардың екеуі де күтпеген жағдай болып шықты. Республикалықтардың кандидаттары ішінен Тед Круз жеңіске жетті. Ол Техастан ақыш сенаторымен сайланған арғы тегі латиноамерикалық тұңғыш саясаткер. Праймеризге дейін Айовадағы теңдесіз фаворит болып Дональд Трамп саналған болатын. Айова республикалық партиядан үміткер мен ақыштың келесі президенті бұқаралық ақпарат құралдарымен де Вашингтонмен де таңдалмайды деп белгі берді. Біз жалғастыра береміз, республикадан үміткер боламыз, және Хиллари, Берни немесе олар ұсынған кез келгенін оңай жеңеміз. Сарапшылардың айтуынша, Трамп әр уақытта өз дегеніне жететін, жеңілмейтін саясаткер титулынан айырылды. Менің ойымша, Айова Трамп компаниясына үлкен өзгеріс әкелді. Круз бен Трамптың Айовада бүгін не болғанын түсіндіргенін есту қызық болайын деп тұр. Республикалықтардан үшінші орынға Флоридадан сайланған сенатор Марко Рубио табан тіреді. Маған еш үмітім жоқ, шаштарың әлі де жеткілікті ақшыл тартпаған, ал аяқ киімің тым жоғары деді. Маған өз кезегіңді күту керек деді. Барлықтарыңызға алғысым шексіз, өйткені бүгін біз сайлаудағы жеңіске қарай өте маңызды қадам жасадық. Демократтардың арасындағы үміткерлерден Хиллари Клинтон фаворит болған еді. Алайда оның жақын қарсыласы екеуінің арағатынасы бар болғаны бірнеше ондаған пайызды құрады. Қазір еркін тыныстай аламын, Айоваға рахмет. Осыған дейін өмір бойы жасаған істерімді жалғастырамын. Яғни сіздердің құқықтарыңызды қорғаймын, сіздер үшін күресемін демекпін. Демократиялық партияның сол жақ қанаты Берни Сандерспен өзін жақсы сезінуде. Ол партияның сол жақ қанатын нығайтты. Бұны Айовадағы нәтижелерде көрсетіп отыр. Келесі мұндай шаралар Нью-Гэмшир штатында өткізілмек. Ол жерде бірінші орындарды республикалықтардан Дональд Трамп, ал демократтықтардан Берни Сандерс иеленеді деп күтілуде. Дегенмен Айовадағы сайлау саясаткерлердің партия атынан кандидат болды дегенді әркес білдіре бермейді. Сәрсенбі күні оңтүстік Корея билік өкілдері КХДР-дің орбитаға жер серігін жібермекші болған жоспарын шын мәнінде зымыранды байқап көру жоспары деді. Сондай-ақ олар, егер солтүстік бұл әрекетін жүзеге асыратын болса, оның жоғарғы құнын төлейтін болады деп ескерту жасады. Пхеньян жоспарланған сынақтарды жедел тоқтатуы тиіс, өйткені бұл Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесінің резолюциясын бұзып отыр деп мәлімдеді оңтүстік Кореяның президент әкімшілігі. Сеулдың өтініші солтүстік Кореяның сейсенбі күні кеште Біріккен Ұлттар Ұйымының басқарушы органдарына бағытталған хабарламасынан кейін келіп түсті. Онда ол жерді бақылайтын спутникті жіберуді жоспарлап отырғанын және де ол ақпан айының 8-і мен 25-і аралығындағы бір күні болатынын айтқан. Солтүстік Кореяның алыс қимылдарға арналған зымыранды жіберу жоспары туралы хабарламасы оның 4-ші ядролық сынағына қатысты санкциялары туралы қауіпсіздік кеңесінде талқылау жалғасып жатқан кезде келіп түсті. Бұл халықаралық қоғамға тікелей қауіп. Осыған дейін Пхеньян өзінің ғарыштық бағдарламаны спутниктерді жіберу арқылы жүзеге асыруға құқы бар екенін жариялаған болатын. Алайда ақш пен өзге де мемлекеттер бұл бағдарлама тек зымыранды сынап көру үшін жасалмақшы бүркеніш деп күдіктеніп отыр. Сондай-ақ Біріккен Ұлттар Ұйымының мамандандырылған мекемесі электр байланыстың халықаралық бірлестігі солтүстік Кореядан хабарлама алғандығын айтты. Оған сәйкес Пхеньян спутникті геостационарланбаған орбитаға 4 жыл жұмыс көлеміне жөнелтуді жоспарлауда. Сәрсенбіде Жапония премьер-министрі Синдзо Абе өз үкіметінің солтүстік Кореядан жер серігін жіберу туралы жоспарынан бас тартуды талап ететінін мәлімдеген болатын. Ядролық сынақтардан басқа солтүстік Корея баллистикалық зымырандарды сынап отыр. Бұл қауіпсіздік кеңесінің шешімін айқын бұзу болып отыр. Соңғы рет солтүстік Корея спутниктің жіберілуі туралы 2012 жылдың 1990-ында жариялаған болатын. Ол кезде халықаралық қоғамдастық бұл алыс қимылдарға арналған ракетаның сынағы болуы мүмкін деген күдік білдірген болатын.
Station, this is Houston. Are you ready for the event? Халықаралық ғарыш станциясының 46-47 экспедиция құрамындағы британдық астронавт Тим Пик жермен видео байланысқа шықты. Командалық орталықпен емес Ливерпульдегі әлемдік мұражаймен. Ол жерде бірнеше жүздеген мектеп оқушылары жиналды. Олар 20 минут ішінде астронавтқа өз сұрақтарын қоюға мүмкіндік алды. Тим оларға ғарыштағы су туралы айтты. Тіпті ғарыштағы сумен пинг-понг ойнауға да болады екен. Оны жүзеге асыру үшін суды ары итеретін ракетка жасау керек екен. Ал міне пик суға тез ерігіш дәрілерді қосып жатыр. Шардың ұлғайып жатқаны байқалуда. Барлығын жинап тастау үшін үрейге бой алдырма деген жазуы бар салфеткаларды қолдануда. Содан кейін оқушы Мэтью МКС-ті метеорит немесе ғарыш қоқысы соғып өтуі мүмкін бе деген өз сұрағын қойды. Біз әр күн сайын кішігірім қалдықтармен кездесіп жатамыз. Кейбіреулері басқаларынан сәл үлкендеу. Ол ғарыш станциясының қаптамасына зақым келтіреді. Міне астронавтты жерде қайталануы мүмкін емес тағы қандай трюктерді жасай аласыз деп сұрап жатыр. Кевин, мен шамамен осылайша ғайып болып кете аламын.